Сәлем, достар! Бүгін Trendyol сайтынан алынған товарға распаковка жасайтын боламыз. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бұл ерлерге арналған ботинка, таза табиғи кожадан жасалған. Бағасы 29 975 теңге, яғни 1199 лираға шықты. Сол жақты қымбат демеңіздер, себебі бұл, атап өткендей, таза былғары. Бізде экокожаның өзі 20 мыңның айналасында басталады. Доставка бағасы 4046 теңгеге шықты. Мен заказ беретін өте сенімді Эмрокет каргосы 1 килограммына 7 доллармен есептейді. Егер де Trendyol сайты бойынша код қажет болса, Инстаграм немесе WhatsApp желісіне өтсеңіздер болады. Товарды дұрыс таңдай білу қажет. Міндетті түрде товардың астындағы сипаттамасын толық перевод жасап, танысып шығыңыздар. Мына аяқ киімнің астында таза былғарыдан жасалғаны, табаны ортопедиялық табан, су өткізбейтін резеңке, жоғарғы жағы таза былғары екені жазылған. Сондай ақ күтім жасау тәсілдері барлығы көрсетілген. Міндетті түрде живой отзыв, комментарий, фотоларды ашып көріңіздер. Мен алдыңғы сабақтарда сатушымен қалай сөйлесу керек, соның барлығын қалдырған болатынмын. Мына жерде, міне, ашып қарасақ, мына живой комментарийлары, фотолары тұр. Сондай ақ өзіңіз де продавецке жазып сұрай аласыздар, размерлері қалай келеді, тура сәйкес пе. Мен 40-размер алғанмын, сәйкес келді. Сондай ақ товармен бірге осындай аяқ киім киетін салып жіберген екен.